Сәлеметсіздер ме оқушылар? ТЖБ 4.95 сынып. Бірінші есеп 90 градустан үлкен, бірақ 180 градустан кіші бұрыш қалай аталады? Ол бізде доғал бұрыш деп аталады. 90 градустан үлкен болса, 180 кіші болса доғал. Келесі, екінші сұрақ. Кубтың жазбасы берілген. Берілген жазбаға сәйкес келетін кубты анықтаңыз дейді. Бұл жерде А жауабына қарайтын болсаңыздар, А жауабы бола алмайды. Себебі, мынау бізде көкпен қатты боялған бөлікке қарама-қарсы тұратын жағы, кубтың жағы, ол бізде мынау екі фигура бар болу керек. Ал қарама-қарсы жақтар бізде бір уақытта көріне алмайды бізге. Мынандай куб болып, мынау бола алмайды. Так, енді келесі. Екінші суретте қарасаңыздар, екінші суретте бізге былай дейді. Мынау бөлік пен мынау бөлік қазір бір-біріне тиіп тұрған сияқты болып тұр, яғни егер де сіздерде былайынан болғанда мына жақтағы бөлікті мына жерге салып тұрғанда, онда ол сурет бола алатын еді. Мынау сурет бізде бола алмайды. Үшінші суретке қараңыздар. Үшінші суретте ол да бізде бола алмайды. Себебі мыналар, мен қазір нөмірді қойым, міне 1 2 3 4 деп қоямыз. Мыналар бір-бірінің мысалы 3 пен 1 бір-біріне қарама қарсы болып тұр, 2 мен 4 бір-біріне қарама қарсы болып, міне 1 мен 3 бір-біріне қарама қарсы, және 2 мен 4 бір-біріне қарама қарсы. Бір-біріне қарама қарсы жақтар кубты біз құрастырғаннан кейін оны осылайынан қойып қоятын болсақ, қорап сияқты, ол үш жағы бір уақытта бізге көріне алмау керек, көрінбеу керек бір уақытта. Сондықтан С жауабы да болмайды, біздің жауабымыз Д болады екен. Келесі үшінші есеп. 42% дейді бөлшек түрінде көрсетіңіз дейді. 42% бөлшек түрінде көрсету үшін біз жазамыз 42% бөлеміз 100-ге. 100%-ға, сол кезде біз оны бөлшек түрінде жазамыз. Мына 42% жай бөлшек түрінде айтатын болсақ, біз оны екеуін де 2-ге қысқартып 21 бөлінген 50 деп айтуымызға болады. Немесе ондық бөлшек түрінде айт десе, біз ондық бөлшек түрінде 0,42 деп те айтуымызға болады. Келесі. Егер шеңбердің диаметрі 12 сантиметр болса, онда оның радиусы қанша болады дейді. Радиусы диаметрден 2 есе кішкентай болады. Сондықтан жауабымыз Б. 5-ші есеп. Екінші санның 30%-ын құрайтын бірінші сан 1,5-ке тең. Бірінші мен екінші санның көбейтіндісін табу керек. Бізде міне бірінші сан берілген, және екінші сан берілген. Былайынан жазып қояйық, 1,2 деп. Енді бізде айтып жатыр, бірінші сан 1,5-ке тең деп айтып жатыр. Екінші сан қанша екені белгісіз. Және де осы екінші санның 30%-ын табатын болсаңыздар, онда ол бізде 1,5-ке тең болады. Енді екінші санның 30%-ын табу үшін біз не істейміз? Оны 100-ден 30-ға көбейтеміз. Екінші санды, сол кезде бізде бірінші сан шығады екен. 1,5-ке тең болып. Осы теңдеуді шығарасыздар. Сонда x дегеніміз тең болады. Енді мұнда 0 мен 0-ды былай қысқартып тастайық. Сонда бізде шығады 1,5 бөлу, мұнда болады, 10-3. Теңдеуді шығарамыз. X дегеніміз сонда тең болады. 1,5 дегенді біз қалайдан алсақ болады? 15 бөлінген 10. 15 бөлінген 10. Көбейту қоямыз. Мұнда 3 пен 10-ның орнына ауыстырасыздар. 10 мен 10-ды қысқартамыз. 15 пен 3-ті қысқартатын болсақ, мұнда 1 қалады, мұнда бізде 5 қалады. Сонда X дегеніміз тең болады 5-ке. Жауабымыз екінші сан нешеге тең десе, біз жазамыз екінші сан 5-ке тең. Бірақ бізге сұрақта не деп жатыр? Бірінші сан мен екінші санның көбейтіндісін тап деп айтып жатыр. Демек біз 1,5 деген санды қазір 5 деген санға көбейтуіміз керек. Ол үшін біз 15-ті 5-ке көбейтіп аламыз бірінші. 15-ті 5-ке көбейтетін болсақ, бізде 75 болады. 1,5-те үтір деген бір сан болғандықтан, мұнда да үтір деген бір сан болу керек. Жауабымыз 7,5. Келесі 6-шы есеп. Бұл есепте бізге не дейді? Ұзындығы 25 метр жіпті екі бөлікке бөлді. Бірінші бөліктің ұзындығы барлық жіптің ұзындығының 60%-ын құрайды. Екінші бөліктің ұзындығын тап дейді. Енді барлық жіптің ұзындығы өзі 25 метр. 25 метр. Осының 60%-ын табатын болсақ, яғни біз оны 100-ден 60-қа көбейтетін болсақ,
Бізде бірінші бөліктің ұзындығы шығады. Осыны есептеу керек. Енді осы жерде байдан қысқарту жасайық. 25 пен 100-ді қысқартатын болсақ, онда бізде 4 қалады. Одан кейін 60-ты 4-ке бөлетін болсаңыздар 15 шығады. Яғни бізде бірінші бөліктің ұзындығын табу үшін осындай амал жасау керек. 60%-ын таптық 25-тен, 15-ке тең болды. Енді екінші бөліктің ұзындығын табу үшін істейміз. 60 деген саннан, 25 деген саннан 25 метр еді ғой бізде. Жалпы ұзындық 25 метр. Одан азайтып тастаймыз 15 метрді. Сонда екінші бөліктің ұзындығы бізде 10 метрге тең болады екен. Келесі. Жетінші есеп. Диаграммада сынып лидерін таңдаудың нәтижелері көрсетілген. Жанар деген қыз 8%, Дамир деген ұл 12%, Рауан 16%, Дәулет 14% және Алия 30% құрап тұр. Енді Диана бізде неше пайызды құрайды деп сұрақ белгісі қойылған. Диана қанша пайыз дауыс жинады десе, біз не істейміз? Жанар, Дамир, Рауан, Дәулет, Алия барлығын қосып шығамыз. Барлығын қосып, жалпы 100%-дан сол қосындыны алып тастау керек. 8-ге 12-ні қосатын болсақ 20, 20-ға 16-ны қосатын болсақ 36, 36-ға 14-ті қосатын болсақ 50, 50-ге 30-ды қосатын болсақ 80. Енді бізде жалпы 100% болу керек еді, одан біз 80%-ді алып тастаймыз. Сонда бізде бірінші сұраққа, А деген сұраққа жауап беретін болсақ, Диана бізде 20% дауыс жинады. Б. Таңдауда кім жеңді дейді? Әрине, таңдауда бізде Алия жеңді. Себебі Алия 30% дауыс жинады. Басқаларға қарағанда көбірек. Қай екі кандидаттың дауыстарының қосындысы барлық жиналған дауыстар қосындысының жартысына тең дейді. Енді жартысына тең дегенде бірден былайынан көруге болады, қараңыздар. Диаграмманы біз егер қазір дәл ортасынан былайынан бөлетін болсақ, басқа түсін бөлемін, былайынан бөлетін болсам, егер де дәл ортасынан, онда диаграмма дәл ортасынан екіге бөлініп тұр. Сол біздің бөлге мына ортадағы мынау түзуіміздің сол жағында Диана және Алияның пайыздарын қосатын болсаңыздар, онда ол бізге 50% құрайды жалпы. Сонда қай екі кандидаттың деген кезге сіздер жазып қоясыздар. Диана және Алия. Осы екі кандидаттың дауыстарын қосатын болсаңыздар, жалпы барлық жиналған дауыстың жартысына тең болады. Келесі. 8-ші сұрақ. Егер АОБ бұрышы БОЦ бұрышынан 40 градус артық болып, ал АОЦ жазыңқы бұрыш болса, АОБ және БОЦ бұрыштарын табыңыз дейді. Енді ең алдымен біз қазір жазыңқы бұрышты салып алайық. Ол үшін бізге қазір сызғыш қажет болады сіздерге. Сызғышты біз қоямыз да бір түзу сызып аламыз. Осының бойынан бір түзу сызып алайық. Так, түзуді сызғаннан кейін мына жерде жазылған бізге әріптерді белгілеуіміз керек. Мұнда біз қазір қойып қояйық А нүктесін. Одан кейін ортаға біз О нүктесін қояйық. АОЦ ғой бізде жазыңқы бұрыш дегеніміз. Жазыңқы бұрыш, яғни мына жердегі бұрыш бізде 180 градусты құрап тұр. Енді бізге не істеу керек? Осы жерден Б деген бір нүктені белгілеу керек, және О-дан бастап сол Б-ға дейін бір сәуле немесе кесінді жүргізу керек. Енді қараңыздар, бізге қай бұрыш, мысалы мен Б нүктесін мына жақтан қойған дұрыс па, маған әлде мына жерден қойған дұрыс па? Соны анықтау үшін біз мынаған қараймыз қазір. 40 градусқа артық дейді. Қайсысы артық екенін анықтап алу керек. АОБ бұрышы БОЦ бұрышынан 40 градусқа артық болып тұр. Яғни АО сосын бар Б дегеніміз мына жерде болса, егер де қараңыздар былайынан болса, Б деген нүкте. Мына жердегі бұрыш бізде артық бола алмайды. Артық бола алмайды БОЦ-дан. Сондықтан сіздерде мына жақтағы Б деген нүктеміз мына жақта орналасқан болу керек. Жуықтап алып жатырмын. Біз бірақ қазір оны нақты сызамыз қай жерде екенін. Енді біз тауып алайық. Жалпы
АОБ канчага тең экен жана БВЦ канчага тең экен аны табуу үчүн эмне иштейбиз? Эгерде биз бай жазабыз мына А О Б бурушунан алып тастайтын болсак бурыш БВЦ-ны БВЦ бурушун БВЦ Onda odan 40 çıkıp jatır. 40 градус. Ya? Al eger de biz osu AOB buruşuna AOB buruşuna BOC buruşun kosatın bolsak onda ol ekeudun kosunsa jazınkı buruştu berip tur. Yani ol bizde 180 градуска тең болуп тур деген сөз. Энди кандай сандарды бир-биринен азайтып тастаган кезде бизде 40 градус чыгады. Кандай сандарды кошканда 180 градус чыгады. Сол айдан ойлоп тапсаңыздар болот. Немесе былайынан белгилесеңиздер болот. Караңыздар. Мисалы AOB бурушун мен былайынан белгилеп алайын. A O B. Сосын мына жерге жазып коём. B O C. B O C. Экөө де белгисиз. B O C бурушун эгерде X десем, онда AOB бурушун мен эмне деп жазуум керек? X кошулган 40 градус деп жазуум керек. Эткен ол 40 градуска мынау көбүрөк болуп тур. 40 градуска. Сөйтөстөрдө мындай теңдөө чыгара аласыздар мына жерде. X кошулган 40 градус кошу X градус тең 180 градуска. Энди ошол жерден X менен X-ти кошатын болсок, ал бизге 2X-ти береди. Тең 180 градус азайтылган 40 градус деп жазабыз. Onda bizde 2x degenimiz teng boladı 140 graduska. Sonda x degenimiz jalpı teng boladı 140'ta 2'ye bölüp tastaysızlar 70 graduska teng boladı. Al x dep biz neyni aldık? BOC buruşunu algan edik. Eğer de BOC buruşu bizde 70 graduska teng bolatın bolsa nerge jazıp koyuq? BOC ol 70 gradus jäne buruş A O B ol bizde osu 70'ke tağda 10 40'ta osasızlar sonda ol 110 graduska teng boladı. Endi osunun чертежін bizge salu керек. Әр қайсының неше градус екенін таптық. Енді чертежін салу керек. Чертежін салу үшін біз не істейміз? Чертежін салу үшін бізге транспортер керек. Осы транспортерді аласыздар да мына жақтағы нүктеге апарып қоясыздар. Жаңағы сызған түзулеріңіздегі нүктеге транспортерді апарып қоямыз. Транспортерді қойғаннан кейін бізге енді қазір керек бұрыш AOB немесе BOC кез келген. Яғни C нүктесі бар міне мына жерде бізде, иә? C нүктесі бар. Біз қазір мына жердегі сан мынаны 0 деп есептеп алайық мына жерде. 0-дан бастап осы нүктеден бастап 70 градус жоғары қарай көтеріліміз. Мына жерде 10, 20, 30, 40, 60 мына жерге дейін көтеріліміз. Бұл жерде бізде 70 градус бар. Осы 70 градусқа қарай бір нүкте қоясыздар. Бір нүкте қоясыздар. Сөйтеміз де транспортерімізді алып тастаймыз қайтадан. Транспортерді. Сөйтеміз де осы жерге сызғышты алып келіп, сызғышымызбен түзу жүргізуіміз керек. Сызғышты қалай апарасыздар? Мына бастапқы жаңағы центр мен біздің мына нүкте екеуінің арасына сызғыш қоямыз. Сөйтеміз де осы жерде осы центрден бастап мына нүктеге дейін былай түзу жүргіземіз. Жаңағы нүктені B нүктесі деп бізге белгілеп қою керек. B нүктесі деп. Мына ол нүкте бізде мына жерде ол B нүктесі. Мына жердегі бұрыш бізде 70 градусқа тең. Және мына жердегі бұрыш бізде 110 градусқа тең. Мына чертежін салдық. X, Y-тардың барлығын X-ті таптық, яғни BOC мен AOB бұрыштарын тауып қойдық. Келесі бізде 9-шы есеп. Бұл есепте бізге айтады: "Кестеде математика пәнінен емтихан тапсырған оқушылардың нәтижелері көрсетілген. Дұрыс шығарылған есептердің саны 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6." Енді жалпы оқушылардың саны 3-еу, 4-еу, 12, яғни мына 2-ші қатарда тұрғандар ол оқушылардың саны. Енді емтиханда қанша оқушы тапсырды дейді жалпы. Мұнда бізде 0 балл алған 3 оқушы бар, 1 балл алған 4 оқушы бар. 2 балл жинаған 12 оқушы бар, 3 балл
3 есепті дұрыс шығарған 15 оқушы бар, 8 оқушы бар, 3 оқушы бар және 5 оқушы бар. Осы оқушылардың барлығын қосып шығу керек. Оларды біз қосып шығайық, иә? 12 мен 8-ді қосайық, ол бізге 20-ны береді. 15 пен мына 5-ті қосайық, ол да бізге 20-ны береді. Одан кейін тағы да мына 3 пен 4-ті қоссақ 7, бұл 4-ті алып барып мына 3-ке қосатын болсақ, ол 10-ды береді. Сонда бізде 20 болды жаңа бірінші қосқанда, одан кейін тағы да 20 болды. Одан кейін 10 оқушы болды. Жалпы барлығын қосатын болсақ, бізде 50 оқушы болады екен. А деген сұраққа осылай жауап бере саласыздар, жай ғана оқушылардың санын санап. Енді кестеде мәліметтер бойынша бағанды диаграмма құрыңыз дейді. Екінші сұрақ, енді екінші сұраққа жауап беру керек. Б дегенге. Б жазбай, қазір мынаның астына жазылайын мен, А-ның астына 50 дегенді. Енді B деген сұраққа қалай жауап береміз? B деген сұраққа жауап берген кезде сіздер бағанды диаграмма құрастыруларыңыз керек. Енді бағанды диаграмма құрастыру үшін бізге жаңағы сызғышымыз қажет болады. Сызғышпен біз жалпы қазір не сызамыз, иә? Ең алдымен біз есептердің саны 0, 1, 2 деген бізде есептердің саны бар бұл жерде. Соларға байланысты мына жерден бір түзу сызып аламыз. Так, төмен жақтан мынандай бір түзу жүргізіп алайық. Міне былайынан. Одан кейін бұны сызып алғаннан кейін сызғышымызды енді қасынан тік қылып қоямыз. Қазір мен сызғышымды былай бұрып алайын. Сызғыштарыңызды қасынан былайынан қоясыздар. Сөйтеміз де бұны биіктігі бойынша да жоғары қарай лайнан түзу жүргіземіз. Енді осы бір жерге жүргізе берейін. Так, сызғышпен сызып, мынаны биіктігін барлығын жүргізіп алғаннан кейін барып, мына жаққа біз сандарды белгілеу керекпіз. Яғни қандай сандарды қазір белгілейміз? Біз бағандар тұрғызамыз. Қандай бағандар? Ең бірінші баған ретінде біз мына аралықты қазір белгілей алайық. Лайнан. Мына осы жерге біз 0 ұпай жинаған оқушыларды құрастырамыз қазір. Мына жерге біз одан кейін қасына 1 ұпай жинаған оқушылар, одан кейін оның қасына 2 ұпай жинаған оқушылар. Осылай әрқайсын құрастырып шығу керек бағандарын. 3 ұпай жинағандар, мұнда 4 ұпай жинаған оқушылар, одан кейін 5 ұпай жинаған оқушылар. Так, 6 ұпай жинаған оқушылар. Болды, иә, бізде жалпы 6 баған болу керек. Енді бұны жазып алдық. Енді бағандардың биіктігі ретінде біз оқушылардың санын аламыз қазір. Бұл жерде оқушылардың санын былайынан белгілейсіздер. Мына жерге 2 деген сан жазамыз. 2. 2 2-ден қосып кете береміз. 4. Одан кейін 6, 8, так, 10, 12, 14, 16, одан кейін 18 деп қоясылайық. Енді осылайынан жалпы биіктігі бойынша кете береді. Енді 0 ұпай жинаған бізде неше оқушы бар? 3 оқушы бар. Бізде енді 3 деген сан қай жерде орналасқан? 3 деген сан ол 2 мен 4-тің аралығында орналасқан. Міне мына бір жерде бізде 3 деген сан бар. Енді осы 3 деген санға қарай біз не істейміз? Мына сызғышымызды алып келеміз де, осы биіктігі 3-ке тең болатын баған құрастырамыз. Мына жерден баған тұрғызамыз. Так, сонда біздің бағанымыздың биіктігі жалпы 3-ке тең болу керек екен. Так, міне былайынан түзу сыздық. Енді қасына тағы да бір түзу жүргіземіз. Оның қасына тағы да бір түзу сыздым. Биіктігі бізде 3-ке тең болып тұр. Мына жерден байдан төбесін жабамыз. Сонда міне осында бір бізде баған пайда болды. Осы бағанның биіктігі бізде 3-ке тең болып тұр. Так, келесі. 1 деген ұпайды жинаған бізде 4 оқушы бар. 4 оқушы деген жерге де, яғни жаңағы сызғышымызды аламыз да, биіктігін 4-ке тең болатындай осындай
тұрғызасыздар. Так, мына жерден аламыз, былай көтереміз биіктік мына жерге дейін. Так, келесі қасынан тағы да аламыз да сызғышпен тағы да 2-ге 4-ке тең болатындай баған тұрғызамыз. Міне. Мына баған бізде биіктігі 4-ке тең болатын баған. Так, енді келесі 2 ұпай жинаған бізде неше оқушы бар? 2 ұпай жинаған 12 оқушы бар екен. Биіктігі 12-ге тең болатын баған тұрғызу керек бізге. 12 деген сан бізде мына бір жерде орналасқан екен. Төмен қарай осы жерден баған түсіреміз. Так, келесі қасына тағы да бір баған. Бағанның екінші жағын сызамыз. Міне осылай асықпай дұрыстап сызу керек. Міне бұл да бізде баған. Енді мына ортасында бүйтіп сызып жатқандар ол қатты маңызды емес. Мұндайларды былай сызбай ақ қоюға да болады. Міне осылай да сызасыздар. Так, енді келесі биіктігі бізде 3-ке тең 3 ұпай жинаған 15 оқушы бар. Биіктігі 15-ке тең болады. Мына жерде қарасаңыздар 15 деген сан бізде жоқ, бірақтан 14 пен 16-ның ортасында 15 деген сан бар. Сонда биіктігіміз 15-ке тең болатын енді баған тұрғызамыз. Так, міне мында бізде 3 деген сан бар. Биіктігін мына жерден төмен қарай байланысамыз. Бұны да қайтадан дұрыстап қара түспен сызасалайық. Биіктігі 15-ке тең. Так. Келесі. 4 дегенін жалпы ұпайды 8 оқушы жинаған, сонда биіктігі 8-ге тең болатын қазір баған тұрғызу керек бұл жерге. Так, мына 4. Так, биіктігі 4-ке тең болу керек. Так. Биіктігі 8-ге тең бұның. Так, келесі 5 деген ұпайдың бізде биіктігі 3-ке тең болу керек. Так, сызғышымызды аламыз. Мұнда биіктігі 3-ке тең болатын баған сызамыз. Дәптерлеріңізде клеткалар бойынша осылайдан бағандар тұрғызуларыңыз керек. Ең бастысы сіздердің жалпы бағандарыңыздың ара қашықтықтары бірдей болу керек, және де бағандарыңыздың қалыңдығы бірдей болу керек. Яғни қалыңдығы дегеніміз, мен қараңыздар, мына жер менде екі тор көзді құрап тұр бағаның қалыңдығы. Мынау да бағаның қалыңдығы екі тор көзді құрайды, мына жерде де екі тор көзді құрайды барлығы. Яғни сіздерде дәл солайынан болу керек. Бағандардың арақашықтықтары бір бірінен және де бірдей арақашықтықта тұру керек. Сол кезде жалпы бағандарыңыз дұрыс болып есептеледі. Келесі 6 ұпай жинаған соңғы бағанымызды тұрғыза салайық. Ол жерде бізде неше оқушы бар? Бізде 5 оқушы бар. Енді 5 оқушы, 5 деген сан бізде жалпы жоқ, бірақ білеміз 5 деген сан бізде 5 пен 4 пен 6-ның ортасында 5 деген сан бар екен. Сол жерден бастап былайынан баған тұрғызасыздар. Міндетті түрде сызғышпен, қара қаламмен, дұрыстап карандашпен дұрыстап сызыңыздар бағандарыңызды әдемі қылып. Міне осылайынан. Міне біздің жалпы кестеге сәйкес бағанды диаграммамыз қазір құрастырылды. Оқушылар, осымен жалпы ТЖБ-ны талдау сабағымыз аяқталды. Видео ұнаған болса лайк басып комментарий қалдырыңыздар. Достарыңызбен бөлісіңіздер. Олар да ТЖБ-ға жақсылап дайындалып жақсы ұпай жинасын. Сау саламатта болыңыздар.